Колумбияның батысындағы Чоко департаментінде толассыз жауған нөсер соңы су тасқынына ұласты. Салдарынан 1600 адам қауіпсіз жерге көшілген. Табиғи апаттан өңірдегі Байя Солана қаласы қатты жапа шеккен. Өйткені мұндағы ғимараттардың 70% көлкіген су астында қалды. Шаһардағы мектептің барлығы шабық тұр. Жергілікті әуежайда жұмысын уақытша тоқтатты. Көпірдің бәрін су шайып кеткен. Жапа шеккен аудандарға тек қайықпен ғана қатынау мүмкін болып отыр. Негізі Чоко департаментіндегі өзге қалаларға да су басу қаупі төніп тұр. Өйткені мұнда бірнеше өзендегі су деңгейі күрт көтеріліп кеткен.